Алтынды, дейді, жерге, топыраққа, жаман жерге 100 жыл көміп қойса да, алтын қалпын сақтайды, дейді. Жаманды, мысты, темірді алтынға орақ қойса да, ол алтын бола алмайды, дейді. Біздің алтынымыз, міне, қолға келді. Содан маған 17 жасымда, мектеп бітіргеннен кейін, Нұрданбек Жылқайдар деген кісі, әкемнің досы, Құранды жатқа білетін, келді. Содан кейін әкеме бір кітаптарды берді. Әкем маған табыс етті: «Мынаны, балам, оқып шығып, тексеріп көріп, анықтап жазуың керек», — деп. Біздің тіліміз бір бөлек, көне, бұрынғы түрки тілде болады. Мысалы, қазақта олар Жиренше ханның тұсында атты алмауыт, мысалы, дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі деген күнді ғаттал, бақтал, жаттал, мереке деп сондай айтылады. Содан бұны аударуға мен 2 жыл аудардым.